Сәлем, достар! В этом уроке мы с вами продолжим тему тәуелдік жалғау, притяжательное окончание. До этого урока у нас был отдельный урок, тоже притяжательное окончание, но единственное число. А в этом уроке мы с вами рассмотрим множественное число. Притяжательное окончание, множественное число, тоже имеет притяжательное местоимение. Первое лицо – это наш, біздің, второе лицо ваши, простая форма сендердің, второе лицо уважительная форма ваши, сіздердің будет, третье лицо их, олардың. Наш ребенок, біздің баламыз, когда мы говорим, что про одного ребенка, да, біздің баламыз, наш ребенок. А если хотим сказать, что это наши дети, несколько детей, тогда скажем біздің балаларымыз. Біздің балаларымыз. Второе лицо ваши дети, простая форма сендердің балаларың. Ваши дети, уважительная форма сіздердің балаларыңыз. Третье лицо их дети, олардың балалары. Достар, теперь рассмотрим первое лицо. Первое лицо притяжательной формы множественного числа имеет окончание, которое после гласных добавляется міз, мыз, после согласных добавляется эміз, ымыз. Наш ребенок будет біздің баламыз, наши дети біздің балаларымыз. Біздің балаларымыз. Почему здесь балаларымыз? Потому что дети, да, поэтому добавляем окончание множественного числа лар, балаларымыз. Нас зовут Жанель, Анель. Біздің атымыз Жанель, Анель. Біздің атымыз Жанель, Анель. Наша одежда красивая, біздің киімдеріміз әдемі. Біздің киімдеріміз әдемі. Наши комнаты большие, біздің бөлмелеріміз үлкен. Біздің бөлмелеріміз үлкен. У нас есть лошади, біздің жылқыларымыз бар. Біздің жылқыларымыз бар. Наши кольца золотые, біздің жүзіктеріміз алтын. Біздің жүзіктеріміз алтын. Наше здоровье хорошее. Біздің денсаулығымыз жақсы. Біздің денсаулығымыз жақсы. Наши ответы правильные. Біздің жауаптарымыз дұрыс. Біздің жауаптарымыз дұрыс. Пришли наши учителя, біздің мұғалімдеріміз келді. Біздің мұғалімдеріміз келді. Где наши братья? Біздің ағаларымыз қайда? Біздің ағаларымыз қайда? Наша квартира на 7-м этаже. Біздің пәтеріміз 7-ші қабатта ма? Біздің пәтеріміз 7-ші қабатта ма? Второе лицо, простая форма, имеет такие окончания ың, ың. Они добавляются у нас после согласных звуков. Ваши дети, сендердің балаларың. Сендердің балаларың. Нас зовут Жанель, Анель. Сендердің аттарың Жанель, Анель. Сендердің аттарың Жанель, Анель. Ваша одежда красивая, сендердің киімдерің әдемі. Сендердің киімдерің әдемі. Ваши комнаты большие, сендердің бөлмелерің үлкен. Сендердің бөлмелерің үлкен.
У вас есть лошадь. Сендердің жылқыларың бар. Сендердің жылқыларың бар. Наши кольца золотые. Ваши кольца золотые. Сендердің жүзіктерің алтын. Сендердің жүзіктерің алтын. Ваше здоровье хорошее. Сендердің денсаулықтарың жақсы. Сендердің денсаулықтарың жақсы. Ваши ответы правильные. Сендердің жауаптарың дұрыс. Сендердің жауаптарың дұрыс. Пришли ваши учителя. Сендердің мұғалімдерің келді. Сендердің мұғалімдерің келді. Где ваши братья? Сендердің ағаларың қайда? Сендердің ағаларың қайда? Ваша квартира на 7-м этаже? Сендердің пәтерлерің 7-ші қабатта ма? Сендердің пәтерлерің 7-ші қабатта ма? Второе лицо притяжательной формы, уважительная форма имеет такие окончания «ңыз», «ыңыз». Они добавляются после согласных звуков. Ваши дети, сіздердің балаларыңыз. Здесь в основном после окончания множественного числа добавляется, да? Вас зовут Жанель, Анель. Сіздердің аттарыңыз Жанель, Анель. Сіздердің аттарыңыз Жанель, Анель. Ваша одежда красивая. Сіздердің киімдеріңіз әдемі. Сіздердің киімдеріңіз әдемі. Ваши комнаты большие. Сіздердің бөлмелеріңіз үлкен. Сіздердің бөлмелеріңіз үлкен. У вас есть лошадь. Сіздердің жылқыларыңыз бар. Сіздердің жылқыларыңыз бар. Ваши кольца золотые. Сіздердің жүзіктеріңіз алтын. Сіздердің жүзіктеріңіз алтын. Ваше здоровье хорошее. Сіздердің денсаулықтарыңыз жақсы. Сіздердің денсаулықтарыңыз жақсы. Ваши ответы правильные. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Пришли наши учителя. Сіздердің мұғалімдеріңіз келді. Сіздердің мұғалімдеріңіз келді. Где ваши братья? Сіздердің ағаларыңыз қайда? Сіздердің ағаларыңыз қайда? Ваша квартира на 7-м этаже? Сіздердің пәтерлеріңіз 7-ші қабатта ма? Сіздердің пәтерлеріңіз 7-ші қабатта ма? Третье лицо, притяжательное окончание, имеет такие окончания они добавляются после согласных звуков и после гласных с и с. Их дети, олардың балалары. А если хотим сказать их ребенок, тогда скажем олардың баласы. Их зовут Жанель, Анель. Олардың аттары Жанель, Анель. Олардың аттары Жанель, Анель. Их одежда красивая. – Олардың киімдері әдемі.
Олардың киімдері әдемі. Их комнаты большие. Олардың бөлмелері үлкен. Олардың бөлмелері үлкен. У них есть лошадь. Олардың жылқысы бар. Олардың жылқысы бар. Здесь мы имеем в виду только один лошадь, поэтому не добавляем окончание множественного числа. Поэтому добавляется «с», жылқысы. Их кольца золотые. Олардың жүзіктері алтын. Олардың жүзіктері алтын. Их здоровье хорошее. Олардың денсаулықтары жақсы. Олардың денсаулықтары жақсы. Их ответы правильные. Олардың жауаптары дұрыс. Олардың жауаптары дұрыс. Пришел их учитель. Олардың мұғалімі келді. Олардың мұғалімі келді. Где их братья? Олардың ағалары қайда? Олардың ағалары қайда? Их квартиры на 7-м этаже. Олардың пәтерлері 7-ші қабаттама. Олардың пәтерлері 7-ші қабаттама. Достар, подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Желаю вам удачи в изучении казахского языка. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.